министрлікке ұсынылған өзгеріс қатарында субсидиялаудың бірнеше тетігі қарастырылған. Мәселен, қазір асыл тұқымды мал шаруашылығын дамыту үшін берілетін мемлекеттік қолдауға қатысқандар сүт сынамасын ай сайын өткізеді. Енді олар сүтті шайда бір рет зертханаға өткізу туралы өзгеріс енгізуді ұсынып отыр. Ал қаржыландыруды 90 сайын беру ұсынылған. Сондай-ақ, бұл процесс толық электронды форматқа өткен. Мемлекеттік мекеме шаруаларды барып тексеріп те көре алмайды. Енді жауапкершілікті ортақ ету де көзделуде, дейді басқарма басшысы. Асыл тұқымды мал шаруашылығын сатып алған жағдайда ол нәрсені негізінен тұқымының тазалығына көз жеткізу бойынша толықтырулары бойынша ұсыныстар бердік. Үшіншісі, төртіншісі, біздегі субсидиялы бағдарламалары көп жағдайда үлкен кәсіпкерлерге арналған, оның талаптары өте жоғары. Мысалы келтіретін болсақ, қарапайым ғана инвестициялық субсидиялау бағдарламасы бойынша мал бордақылау алаңдарын субсидиялау үшін оған 5000 бастық қора болу керек. Десе де бұл ұсыныс кеңес мүшелерінің барлығының көңілінен шықпады. Тіпті кейбірі өздеріне берілген мәліметпен баяндама сәйкес келмейді деп сөзін бөлуге тырысты. Сондай-ақ, шаруалардың ағын су мәселесін уақытылы шешілмегені үшін сұрақ астына алғандар да болды. Сонда сіздер кемқорлықтың алдын алу үшін халықтың денсаулығын қалай ойламайсыздар ма? Алайса ауызсуы яшур бірдеме шықпаса қайтесіздер? Соны келерек айтып беріңізші. Ағын сумен қалада жетпеу мәселесі. 370 миллион қаржы бөлінген дейді, соған бірі 160-тай шаруа қожалығы жалға ағын сумен қамтамасыз етілгенде жұмыс жасай алмай жатырмыз дейді. Осыған не айтасың? Мен жұмыс жүргіземін. Неге біз адам осы уақытта осындай жағдай болып қалды? Ал қоғамдық кеңес төрағасы әріптестерін басшылыққа енді ғана тағайындалған жас маманды қолдауға шақырды. Сөзін соңына дейін тыңдауға үгіттеді. Баяндамасын жалғастырған басқарма басшысының сөзінше, ағын су мәселесі мамыр айына дейін шешіледі. Орын алған олқылыққа құрылыс жұмысын уақытында аяқтамаған мердігерді кінәлап отыр. Бұл жұмыстарды жүргізу қалалық жайлы ортаны дамыту басқармасы мен тарапынан жүргізіледі. Енді сол әріптестерге біз уақытында сол көктемгі жылы осындай қамсызданып сұраған кезде ол кісілер айтқан, осы апрельдің, яғни сәуір айының 15-іне дейін мердігерменен толық бітіреміз. Осы сәуір айының 15-20-ларынан бастап суды береміз, яғни вегетационный периодқа біз үлгереміз толық деп сондай уәде болған. Енді бірақ көріп отырғандарыңыздай енді қазір ондай болмай тұр. Бірақ енді кеше біз сөйлестік, тағы да қазір шаруалармен де басқа мердігерлермен де сөйлесіп жатырмыз. Оған ремонт болып жатқанның участоктан обводной бір участокты қарастыру, одан кейін барып ремонтын тездету бойынша, жылдамдату бойынша қазір енді жұмыстарды не алатын боламыз. Жаңа айтқан жұмыстар, жаңа шаруа қожалықтары ішінде үлгермей тұр. Бүгін уже 29 сәуір. Сіз айтып отырған мәселенің бәрі осы майдың аяғы, июньнің аяғы, сол уақытқа дейін созып береді. Жоқ, қазір мердігердің бізге уәде бергені осы 1 майға дейін, енді 1 майға дейін көп уақыт қалған жоқ, осы майдың басына дейін толық бітіріп су беремін деп отыр қазір. Бұдан өзге бұл саладағы 14 инвестициялық жобаның іске асатынын да тілге тиек етті. Қоғамдық кеңестің кезекті жиынында қаладағы қоғамдық саяси тұрақтылық, әлеуметтік және кеңес жұмысына қатысты өзге де мәселе қаралды. Кезекті алқалы жиынға қоғамдық кеңестің 23 мүшесі қатысты.